Бүгін Қызылорда қаласының әкімдігі кәсіподақ орталығы мен жұмыс берушілер арасында өзара түсіністік пен әлеуметтік әріптестікті қамтамасыз ететін үш жақты меморандумға қол қойылды. Тараптар қызметкерлердің жұмысын қамтылуы, еңбек құқықтары мен кепілдіктерін сақтау және өндірістің қалыпты жұмыс істеуін қамтамасыз ету мәселелері жөніндегі өзара ынтымақтастық туралы келісімге отырды. Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университеті, Болашақ университеті және Бақ береке, Промстрой сервис Е мекемелері мен Ажар Сити, Қызылорда сауда желілері сынды 6 мекеме меморандум тараптарын мақұлдап өзара ынтымақтастығын нығайтты. Бас қосуда қала әкімі Ғанибек Қазантаев меморандумға қол қойған мекемелердің жұмысына табыс тіледі. Бұл бағыттағы әріптестік әлі жалғасын таппақ.